Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Альсидов Амангелді Гумарович. Бүгінгі тақырыбымыз математикалық сауаттылық, таңдамалы есептер 2. Бүгін қарастыратын бірінші есебіміз 90 және 84 сандарының ең үлкен ортақ бөлгішін табыңыз. Екі немесе одан да көп натурал сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін табу ережесін біз білеміз. Қайталайық. Екі немесе одан да көп натурал сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін табу үшін алдымен оларды жай көбейткіштерге жіктейміз. 90 жұп сан, сондықтан ол екіге бөлінеді. 45 шығады. 45 тақсан 2-ге бөлінбейді, 3-ке бөлінеді, 15 шығады, 15 3-ке бөлінеді, 5 шығады, 5 жайсан тек өзіне бөлінеді. 5-ті 5-ке бөлеміз, 1 шығады. Тап осылай 84 санын жай көбейткіштерге жіктейміз. 84 жұп сан 2-ге бөлінеді, 42 шығады. 42 жұпсан тағы да 2-ге бөлеміз, 21 шығады. 21 тақсан 2-ге бөлінбейді, есесіне ол 3-ке бөлінеді, 7 шығады. 7 жайсан тек қана өзіне бөлінеді, және 1-ге бөлінеді, 7-7-ге бөлінеді, 1 шығады. Енді осы 2 жіктелулердегі бірдейлерін белгілейміз. Біз тік төрт бұрышқа алайық. Мына 2-ге жұптың, мына 2 бар. Мына оң жақтағы 2-ге сол жақта жұп жоқ. Мына сол жақтағы 3-ке оң жақта жұп бар. Мына 3-тікті аламыз. Енді әрі қарай қарайық. Сол жағында мына 3-ке оң жағында жұп жоқ. 5-ке оң жағында жұп жоқ. Оң жағындағы 7-ге сол жағында жұп жоқ. Мына оң жағындағы 2-ге сол жағында жұп жоқ екендігін жоғарыда айтып кеткенбіз. Енді ереже бойынша осы берілген екі санның ең үлкен ортақ бөлгішін табу үшін осы жіктелулердегі бір бағандағы бірдей көбейткіштерді алып өзара көбейтеді. Бұл ең үлкен ортақ бөлгішті табудың алгоритмі. Яғни бір бағандағы қоршалған көбейткіштерді өзара көбейтеміз. Сонда 2 мен 3 ортақ, екеуіне де олар көбейтсек 6 шығады. Сонымен есептің жауабы 6. Екінші есеп. Бір аю әр күні алдыңғы жеген күндегіден 6 балықты артық жей отырып 5 күн ішінде 100 балық жейді. Аю бірінші күні қанша балық жеген? Есептің берілгенін мұқият оқитын болсақ, бұл жерде арифметикалық прогрессияның қосындысының формуласын қолдануға болатындығын көреміз. 5 күн, яғни арифметикалық прогрессияның алғашқы 5 мүшесінің қосындысын табуға болады. Біз басқа жолмен шығарайық. Айталық, аю бірінші күні x балық жеген дейік. Екінші күні одан 6 балыққа артық, яғни x плюс 6 балық жеген. Үшінші күні екінші күнгіден 6 балықты артық жеген, яғни x плюс 12 болады. Осы ереже бойынша төртінші күні тағы да 6 балыққа артық жеген, алдыңғы қосылғышқа 6 қосамыз, сонда x қосы 18 болады. Және соңғы бесінші күні оның алдыңғы күнгіден 6 балықты артық жеген, x плюс 18-ге 6 қосамыз, x плюс 24 болады. Есептің шартына сай осы 5 қосылғыштың қосындысы 100-ге тең. Араларына плюс таңбаларын қояйық, тең болады 100-ге. 1, 2, 3, 4, 5 x бар. Біз бұл жерде ұқсас мүшелерін біріктіреміз. Сол жағында 5 x. 6 менен 24-ті қосса 30 болады, 12 менен 18-ді қосса 30 болады,
қосындысы 60 болады. Оң жаққа шығарсақ 100 минус 60. Бізде 40 шығады. Қосылғышты теңдік таңбасының екінші жағына шығарғанда таңбаның қарама-қарсыға өзгеретіндігін білеміз. Енді мына соңғы қарапайым теңдеуден біз білеміз. Белгісіз көбейткішті табу үшін көбейтіндінің мәнін белгілі көбейткішке бөледі. Яғни x тең болады 40 бөлу 5. Одан 8 шығады. Сонымен аю бірінші күні 8 балық жеген екен. Есептің жауабы 8. Үшінші есеп. Немересі атасынан жасың нешеде деп сұрады. Атасы, егер өзімнің қазіргі жасымның жартысындай уақыт және тағы бір жыл өмір сүрсем, онда маған 100 жас болар еді деп жауап берді. Атасының жасы нешеде? Атасының жасын x деп алайық. Атасы айтып тұр. Мен егер қазіргі жасымның жартысындай уақыт және тағы бір жыл өмір сүрсем, онда маған 100 жас болар еді. Яғни қазіргі жасы x, оның жартысы x бөлінген 2 және бір жыл өмір сүрсем дейді, қосу бірі бар. Осы үш қосылғыштың қосындысы 100-ге тең болуы керек. Сол жағында қосымшаларын біріктіреміз. Екіден үш x болады. Бірді оң жаққа шығарамыз. 100-ден бір алғанда 99. Бұдан x тең болады. 99-ды 2-ге көбейтіп 3-ге бөлеміз. 99-ды 3-ке бөлсек, яғни 99 мен 3-ті 3-ке қысқартсақ 33 болады. 33-ті 2-ге көбейткенде 66 шығады. Яғни атасының жасы қазір 66-да екен. Сонымен есептің жауабы 66. Келесі төртінші есебіміз. 3 таңбалы натурал сан. Бұнда 100-дігі 4-ке тең, 10-дігі 6-ға тең, бірлігі белгісіз. Осы 3 таңбалы сандағы жұлдызшаның орнына қандай цифр қойғанда шыққан сан 2-ге, 3-ке, 6-ға және 9-ға бөлінеді. Яғни берілген мына 4 санның 4-еуіне де бөлінуі керек. Біз жұлдызшаның орнына x қойып көрейік. 4, 6, x. 4, 6, x. Осында 3 таңбалы сан. 460. 461, 462, тағы сол сияқты 469-ға дейінгі 3 таңбалы натурал сандардың бірі болу керек. Енді біз бөлінгіштік белгілерін еске түсірейік. Сан 2-ге бөліну үшін оның соңғы цифры жұп болу керек, яғни x 0, 2, 4, 6, 8 біреу болу керек. Және сан 3-ке бөліну үшін оның цифрларын қосыңыз 3-ке бөліну керек. 6-ға бөліну үшін ол бір мезгілде 2-ге де 3-ке де бөліну керек. 9-ға бөлінуі үшін цифрлардың қосындысы 9-ға бөлінуі керек. Сан 9-ға бөлінсе 3-ке де бөлінеді. Олай болса бізде мына x-тің орнында жұп цифр болу керек. Және осы 4, 6, x, 3 цифрдің қосындысы 9-ға бөліну керек. Яғни 4 қосу 6 қосу x. Осы қосынды 9-ға бөліну керек. 10 қосу x. 10 қосу x. Бұл жерде бізде x деген цифр және ол 0 мен 9 арасында болу керек. Және жоғарыда айтқанымыздай ол жұп болу керек. Енді қарайық. 10-дан кейін 9-ға бөлінетін 18, одан кейін 27, 36 тағы сол сияқты. Бірақ ескерейік. Бізде x цифр ол 0 мен 9-дың арасында. Яғни бір ғана жағдай бар. X тең болады 8-ге. Басқа нұсқалар болмайды. Себебі 18-ден басқа 9-ға бөлінетін сан, мысалға 27-ні алатын болсақ, 27 шығуы үшін бізде мына жерде x 17-ге тең болу керек. Ал 17 деген ол цифр емес, ол сан. Бізде 3 таңбалы сан дегеннен кейін x цифр. Сонымен есептің жауабы 8. Келесі 5-ші есеп. Егер тәуліктің қалған бөлігі өткен бөлігінің 60%-на тең болса, қазір сағат неше болатынын
табыңыз тәулік 24 сағаттан тұрады. Бізде барлығы, яғни 24 сағат деген сөз. Оның қалған бөлігі өткен бөлігінің 60% тең. Өткен бөлігін x деп алайық. Өткен бөлігі x болса, қалған бөлігі оның 60% тең. Біз білеміз, а санының b% табу үшін а-ны b-ға көбейтіп 100-ге бөлу керек. Яғни x-тің 60% табу үшін x-ті 60-ға көбейтіп 100-ге бөлу керек. Сонда бізде бұл, мына өрнек бізде 0,16x болады. Біз жоғарыда айтып кеттік, тәулік 24 сағат, мынау өткен уақыт, мынау қалған уақыт. Олай болса, өткен уақыт пен қалған уақыттың қосындысы 24 сағатқа тең болу керек. Яғни x қосу 0,16x тең болу керек 24-ке. Бұдан 1,16x тең болады 24-ке. Осы соңғы теңдеуден x-ті табатын болсақ, 24 бөлінген 1,16. Егер 24-ті 1,16-ға бөлетін болсақ, онда 15 шығады. Міне, өткен уақыт шығып тұр. Яғни қазір сағат 15:00 деген сөз. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгін математикалық сауаттылықтың таңдамалы есептері атты айдармен берілетін бейнероликтер топтамасының екінші бөлімін, яғни таңдамалы есептер 2 бөлімін аяқтадық. 5 есеп шығардық. Барлығы да сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Егер қосымша сұрақ ұсыныс болатын болса, роликтің астыңғы жағындағы комментарийға жазуларыңызды сұраймын. Егер бейнеролик сіздерге ұнаған болса, лайк қойыңыздар. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.